Сәлеметсіздер ме, құрметті оқырмандар. Краснофуд ауылды кітапханасы Шоқан Уәлиханов мерейтойына арнап, өшпейтін өнегелі мұрасы бар атты онлайн іс-шара ұсынады. Шоқан Шыңғысұлы қазақтың ұлы ғалымы, тарихшы, фольклоршы, этнограф, географ, ағартушы, демократ. Шын аты Мұхаммед Ханафия әжесінің бала күнінде Шоқаным деп еркелетіп айтуымен Шоқан аталып кеткен. Туған жері қазығы Қостанай облысындағы Қасмұрын көлінің жағасы. Арғы атасы қазақтың ұлы ханы Абылай. Шоқан оның шебежісі. Өз атасы Уәли де хан болған. Ал әкесі Шыңғыс Қазақстанда хандық жүйе жойылып, аға сұлтан лауазымымен иеленген. Ауыл мектебінде оқып, арабша хат таныған Шоқан араб шағатай тілдерін меңгереді. Бұдан кейін оны әкесі 11 кадет корпусына береді. Кадет корпусын бітіргенін кейін Шоқан Батыс Сібір генерал-губернаторының кеңсесінде қалдырылады. Осы сапарында қазақ, қырғыз, ауыз әдебиетінің үлгілерін, тарихы мен материалдарын жинап алады. Бұл еңбегін жоғары бағалаған оны наградаға ұсынады. Әскери лауазымы бір сағаты жоғарылып, поручик атағын алады. Орыс география қоғамының толық мүшесі етіп сайланады. Шоқанның Қашқарияға сапары ғалымдық, ағартушылық саласындағы еңбегінің жаңа белеске көтерілуіне жол ашты. Шоқан Шыңғысұлы Уәлиханов қазақ мәдениетінің мен әдебиетінің тарихында ерекше орын алады. Аса дарынды қазақ халқының ғалымы және ағартушының өмірімен қызметі ерекше. Өзінің қысқа өмірінің ішінде ғалым саласында орасан зор табыстары зол кездегі орыс достары мен жолдастарын орыс ғалымдарын мойындатты. Өз халқын Еуропа мәдениетінің үйренуге прогреске шақырды. Ол өз елінің оқу ағартуымен ғалымын дамыту үшін күресті. Қазақ халқының мәдениетін мен экономика саласында артта қалуына қатты қынжалады, қиналады, ой жіберіп, халық бұқарасын сол азаптап, аралту жолында тамастап үлкен жұмыс жүргізді.